Ассалаумағалейкум. Міне, құдай қаласа, базарға барып тышқан дәрі алып келдік. Мощныйсын бер дедім, мен жаңа ротакам деген тышқан дәрін берді. Осы бидай екен, уланғанда бұны кәләмішке саламыз жаңағыдай. Алдыңғы видеоны қарасаңыздар, жаңағы қапқан құрған болатынмын, жаңа көрсетіп не қылдым. Енді осы дәрілерді жайғастырып, кәләміштарды басын құрту керек. Себебі бұлар шуалшандарды жейді екен. Вот, жақсы жейді екен жаңағыдай. Енді осы төртеуін алып ар жаққа қоятын боламын. Қанша көп болса, сонша жақсы деп ойладым. Мінекей, осылай қойып қоямын. Олай. Осылай жайғастырдым. Кейін көретін боламыз енді, бақылаймыз енді. Базарда егер қақпан табатын болсам, енді қақпанды да қойып қоямын ғой. Мінекей, мынау нелер қолдан жасалған қақпандар, бұларға түсіп жатқан жоқ. Дәрі қоятын болдым. Осы видео ұнаған болса, лайк басыңыздар, подписка жасаңыздар. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.